Қостанай облысында 70 ауылға әлі күнге дейін су құбырмен емес көлікпен жеткізіледі. Яғни осынша елді мекеннің тұрғындары тасымал суды тұтынып отыр. Әсіресе Ұзынкөл ауданында жағдай күрделі. Мұндағы 32 ауылдың тек 8-і ғана орталықтандырылған су желісімен қамтылған. Күрмеулі мәселе қашан шешілмек? Дәуренбек Әбдібектің репортажы. Бұл аудан орталығындағы Ұзынкөл су кәсіпорны, оның тәуліктік қуаты 2000 текше метрге жетеді. Алайда қазір соның тек 30% ғана кәдеге жарап тұр. Себебі көптеген елді мекендерге әлі орталықтандырылған желі тартылмаған. Ондай ауылдарға таза, сапалы ауыз су осы жерден мынадай көліктермен жеткізіледі. Мұнадай үлкен ұдыс Траебрат ауылы тұрғындарының бәрінде дерлік бар. Оған қыста қар жинап, еріген суын техникалық мақсатқа пайдаланады. Таусылып қалса, көлік жалдап құйдырады. Ауыз су темір жолмен сонау Бурабайдан жеткізіледі. Судың тапшылығына мұндағы жұрт бау-бақшада еге алмай отыр. Әжерлерге например бергендік бірдемені. Немене мен бір-бір құжатқа картоп, бір-бір құжатқа морковь, свеклом дексем, күршігім дексем. Міне қаншама жер. Мынау да менің өгіретім, мынау да менің өгіретім. Екпейміз бе? Жатыр, міне еге алмаймыз іштеңе де. Жұрттың бәрі де міне кеудеқот ашқадың жанында қандай қандай өгірет тұр. Бәрі тұр қаусап. Көршілес Сатай ауылында да жағдай осындай. Ұзақ уақыттан бері мәселе бір жақты шешілмей келеді. Привозят привозную бочку воды. Біраз жыл Есет көлінің суын көлікпен тасып құйғызып ішіп жүрдік. Былтырдан бері ауыз суда аудан орталығынан әкелетін болды. Бір флягын 70 теңгеден сатып аламыз. Аудан басшылары биыл 8 ауылға су беру пункті орнатылады деп отыр. Бұл мақсатқа 45 миллион теңге бөлінген. Ал бір бағытта жатқан Сатай, Сокол, Траебрат ауылдарына орталық магистральдан ұзындығы 41 шақырым құбыр тартылады. Судың өзі тарату қондырғысы орнатылған соң келер жылы беріледі. У нас же идет проект село Пресногорьковка. Мұның сыртында Пресногорьков ауылына 60 шақырымды құбыр тартылып, ауыз су жеткізіледі. Мұнда су әрбір үйге кіргізілетін болады. Бұған биыл 333 миллион теңге бөлінді. Сонымен қатар алдағы жылдары тағы 11 ауылға су тарту қондырғысын орнату жоспарда бар дейді мамандар. Шенділер осылайша күрмеулі мәселені біртіндеп шешеміз деп отыр. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.